Армысыздар, аймақтың бастарнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо дормада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Біріккен ұлттар ұйымының құрылғанына 75 жыл. Бүгін мерейлі датаға орай президент Қасым Жомарт Тоқаев бейне үндеу жасады. Ақсылық жан шуағы талдықорғандық мүмкіндігі шектеулі студенттер қаладағы әлжуаз топтарға материалдық көмек көрсетуде. Бразилиядан маман шақырты Панфилов ауданының спортшылары джиу-джитсудан әлемдік Гранд Слэм турниріне дайындалып жатыр. Біріккен ұлттар ұйымы бізді жұмаққа жеткізу үшін емес, тозақтан құтқару үшін құрылған. Осындай қанатты сөзді басшылыққа алған президент Қасым Жомарт Тоқаев біріккен ұлттар ұйымының 75 жылдығына бейне үндеу жасады. Мерейтойлық сессия коронавирус індетіне байланысты онлайн форматта өтті. Мемлекет басшысы біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы Антонио Гутерриштің сенімді көшбасшылық қызметіне ризашылық білдіріп, бүкіл әлемдік ұйымның тиімділігін, ашықтығын және айқындығын арттыруға бағытталған іс-қимылдарын қолдады. Сондай-ақ президент біріккен ұлттар ұйымы жарғысында бекітілген мұрат-мақсаттар тиімсіз деген пікірлерге қатысты өз көзқарасын білдірді. Мен өз елімнің президенті және біріккен ұлттар ұйымының бұрынғы жоғарғы лауазымды тұлғасы ретінде бұл көзқараспен мүлде келіспеймін. Бұған қарамастан біз үміт отын өшірмей, қайта оны лаулатуымыз керек. Ортақ мұрат мақсаттан бас тартпай, оған қол жеткізу үшін күш жігерімізге тың серпін беруіміз қажет. Анархияға жол бермей, халықаралық құқыққа негізделген қоғамдастық құруды жалғастыруға тиіспіз. Қазақстан біріккен ұлттар ұйымының миссиясы мен жарғысын берік ұстанады. Сонымен қатар еліміз тұрақты, әділетті және өркендеген әлем құру жолын дағы ортақ міндетті жүзеге асыруға атсалысады. Күзгі егін ораған ауқан аяқталуға жақын, қазірдің өзінде елде 93% өнім жиналған. Бұл туралы үкімет отырысында ауыл шаруашылығы министрі мәлімдеді. Алматы облысында бұл бағытта 470 гектар жер игерілген. Жетісу өңірі астықтың өнімділігі бойынша үздік бестікке кіреді. Шаруалар орта есеппен әр гектардан 20 центнер астық алады. Ал республика бойынша 18 миллион тонна жинау көзделген. Астықтың экспорттық әлеуеті шамамен 8 миллион тонна. Үкімет басшысы ауыл шаруашылығы министріне астық және астық бұршақ тұқымдасты ақылдарды өңдеу саласын, сонымен қатар экспорттық әлеуетті дамыту жөніндегі жол картасын әзірлеуді тапсырды. Бұған қоса Асқар Мамин егін жинауды қысқа мерзімде аяқтап, егіннің сақталуын қамтамасыз етуі бойынша тапсырма берді. Ал индустрия министрлігіне Қазақстан темір жолы компаниясымен бірлесіп, астықты үздіксіз тасымалдау үшін жылжымалы құраммен қамтамасыз ету шараларын қабылдау жүктеді. Ауыл шаруашылығы министрлігі астықтың сатып алу бағасын белгілеуді қамтамасыз етсін және нарыққа қатысушыларды хабардар етсін. Әкімдерге форвардтық сатып алу механизм арқылы қаражаттың қайтып келуін қамтамасыз етуді тапсырамын. Сондай-ақ үкімет отырысында тұтынушылардың құқығын қорғау мәселесі талқыланды. Биыл 8 айдың өзінде уәкілетті органға қызметтер мен тауарлардың сапасы бойынша 8 мыңнан астам шағым түсіпті. Оның 80% оң шешілген. Елімізде бұл қызметтің сапасын арттыру үшін Асқар Ұзақбайұлы шетелдің тәжірибесіне сүйеніп, мемлекетімізге тиімдісін қабылдау керектігін айтты. Тұтынушыларды қорғау бойынша бізде жүйе Германия, Сингапур, Жапония сияқты елдердің озық тәжірибесін ескеру керек. Оларда тұтынушы қоғамдық бірлестік мемлекет байланысты нақты ұйымдастырылған. Олардың тәжірибесіне сәйкес азаматтардың мүддесін қорғау үшін азық түлік, медициналық қызметтер, тұрғын үй коммуналдық қызметтер, фармацевтикалық тауарлар және туризм сияқты маңызды салаларға ерекше мән беру қажет. Елімізде қарапайым заттар экономикасы жеңілдікпен несиелендіру бағдарламасын іске асырып жатыр. Бүгінге республика бойынша құны 568 миллиард теңге болатын 2471 жоба мақұлданған. Оны 1970-і қолдау, 400-ден астамы даму қоры арқылы субсидияландырылып отыр. Бұл туралы бүгін үкімет басшысы төрағалық еткен жиында айтылды. Асқар Мамин 2020-2021 жылдарға арналған мемлекеттік бастаманың орындалу қарқынын пысықтады. Ақпарларынша жобалардың басым бөлігі
бөлігі өңді өнергәсіпмен қызмет көрсету саласы агроөнергәсіптік кешендегі қайтыңдөгі бағытталып отыр. Ал Алматы облысында қарапайым заттар экономикасында 234 жобаға тапсырыс берілген, 171-і қаржыландырылды. Соңғы бір айдың ішінде 19-ы жұмысын бастап та кетті. Бүгін күнге ол сумма 31 миллиард теңгедей. Көбінесе проекттер саласында бөлінетін болса, ол жаңағы агроөнеркәсіп саласында, ол егістік, мал шаруашылығы, сонымен жаңағы өндіріс саласында. Кейбір проектілі уже іске асырылып жатыр. Мысалы, былтырдан бері бағдарлама істеп жатыр, сол себептермен уже іске қосылған проектілер бар. Жыл соңына дейін облыста 408 мемлекеттік қызметкер орнын босатады. Бұл туралы Талғар ауданына іссапармен барған мемлекеттік қызмет істері агенттігі Алматы облысы бойынша департаментінің басшысы мәлімдеді. Жалпы бүгінде облыста 4100 мемлекеттік қызметкер бар. Президент тапсырмасына сай жыл соңына дейін олардың 10% қысқаруы тиіс. Қазірге қысқартуға ілгетіндердің қатарында зейнет жасына толғандар мен құқық қорғау органдарында жұмыс істеп, қос төлемақы алып жүрген зейнеткерлер бар. Сондай-ақ облыс бойынша 320 бос тұрған жұмыс орны бар. Міне осы бірліктер ең алдымен қысқаратындар тізіміне енеді. Енді зейнет жасына толған мемлекеттік қызметкерлер келісім шартпен жұмыс уақытын ұзарта алмайды, бірден демалысқа кетеді. Мұның барлығы халыққа көрсетілетін қызметтің сапасын көтерудің ғамы, дейді департамент басшысы. Бірінші шілдеде осы қысқартылған үнемделген қаражатпен қалған мемлекеттік қызметшілердің жалақыларын көтерілуі бойынша тапсырма берілді. Әр азаматқа көрсетілетін мемлекеттік қызметтер сапалы түрде көрсетілу керек, және өздеріңізге белгілі, қазір осы қызметтердің бәрі цифрландыруға көшіріліп жатыр, және электронды форматқа көшіріліп жатыр. Сол бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Ол үшін біз азаматтардың цифрлық жаңағы грамотность деп атамыз ғой, біліктілігін жоғарылату бойынша бүгінгі күні қызмет атқарылып жатыр. Праймериздің айтыс тартысты кезеңі Іле ауданында қызу жүріп жатыр. Кандидаттар халықты сайлау алды бағдарламасымен таныстырып, өзекті мәселелерді ортаға салуда. Чапай ауылында додаға түскен 6 үміткер өз бағдарламаларын әр тараптан өрбітті. Басты бағыт әлеуметтің әлеуеті. Олар денсаулық сақтау мен білім саласы, баспана және жұмыспен қамту, ауыл шаруашылығы мен кәсіпкерлік саласы дейсіз бе, қысқасы елді мекен жолдарын жөндеуден ұрпақ тәрбиесін тектеуге дейін халыққа қажетті мәселелерді тізді. Сақтық шараларын сақтауға сай тыңдаушылар да көп жиналмады. Десе де аталмыш дебат әлеуметтік желілер мен праймериз парақшаларында толық жарияланады. Танысам дегендерге бар мүмкіндік жасалған. Жаңағы жүздің жүйрігі мыңның білгірі демекші, сондай шынымен де осы ертеңгі күні билік пен халықтың арасында алтын көпір шынымен бола алатындай, елдің мұң мұқтажын шешілмей жатқан өзекті мәселелерді көтеріп, солардың шешілуіне ықпал болатындай сияқты, сондай мына еліміздің патриоттары, солар осы праймеризге қатысып, өздерінің мүмкіншіліктерін алып отыр. Солардың барлығына бірдей мүмкіншілік жасап отырмыз. Іле ауданы бойынша аталмыш саяси додаға 78 үміткер қатысып отыр. Оның ішінде 35 жасқа дейінгі жастар 23%. Қатарында осыған дейін спорт саласынан бірталай белесті бағындырып, енді ауылды жерлерде кенжелеп тұрған аталмыш саланы көтеремін. Сөйтіп, жас патриоттарды тәрбиелеймін деп жатқан үміткерлер де бар. Қазіргі таңда енді ауылдық спортты дамытып, осы Ащыбұлақ округының шәкірттерін дайындап, 200-ге жуық шәкірт тәрбиелеп жатырмыз, және олардың ішінде 30-дан жуығы әлем чемпионатының чемпиондары мен жүлдегерлері. Жалпы осы ауылдағы балдардың спортпен айналысуына спорталдар қажет етеді. Сондықтан да осы спорталдарын салу үшін мен өзімнің барынша облыста, ауданда осы мәселелерді көтергім келеді жалпы. Себебі спортпен жастарымыз айналысатын болса, дені сау, рухы биік жастарымыз көп болады. Алғашқыда өз бағдарламаларын таныстырған үміткерлер екінші кезеңде бір-біріне сұрақ қойып жауап алды. Тіпті бәсекелестерінің осал тұстарынан опырып қалуға тырысып жатты. Сайыскерлерге залдан қойылған сұрақтар да толастамады. Оның арасында аудан әкімі де бар. Қысқасы дода қызу өтті. Атап кетерлігі, бұл дебат 30-шы қыркүйекке дейін жалғасады. Ал 3-ші қазандағы сайлаудың әділ де таза өтуіне бізде бар жағдай жасалған, дейді аудан басшысы.
13 жаңағы сайлау беретін орындарын белгіледі. Қожаққа келіп, ожақта компьютерлары бәрі жабықтанды. Жаңағы праймериз жаңағы жүйесіне тіркелді 98%. Бүгінгі күні 8156 мүшесі, партия мүшесі тіркелді. Әр біреу отырып өз телефонында, өз компьютерінде дауыс бере алады. Бұл жерге барып, бұрынғы сияқты жаңағы айтқандай, мысалы дауысы мынау, мысалы дауысы мына азаматқа беру деген қазіргі әрбір адамның өз құқығы. Бүгінгі күні партия мүшелері Іле ауданында осындай жаңағы таза, әділ 100% дауысын бере алады деп мүмкіншілік толық жасалды. Айта кетерлігі, Жетісу жерінде кезекті праймеризге 1085 үміткер қатысып, олар өз бағдарламаларын аймақтарда насихаттап жүр. Сонымен қатар аталмыш кандидаттар 178 топқа бөлініп, осындай сөз сайыстарына да белсене қатысып жатар. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жанкешев, Жетісу арнасы. Жақсылық жан жуағы Талдықорғандағы мүмкіндігі шектеулі студенттер республикалық Jazz Project жобасымен 1 миллион теңге грант ұтты. Бағдарлама негізінде олар қаладағы әлжуаз топтарға материалдық көмек көрсетуде, медициналық маска мен төсек орын жабдығын тігіп таратып жатыр. Жоба кестелі орамал деп аталады. Бұған жоғары политехникалық колледждің 4 студенті тартылған. Барлығы мүмкіндігі шектеулі. Олар қазір ең қажетті қорғаныс құралына айналған медициналық маска мен төсек орын жабдығын тігеді. Мұнан бөлек жұмсақ ойыншықтар да дайындайды. Оны шаһардағы балалар үйінің тәрбиеленушілеріне жолдайды. Ерекше күтімді қажет ететін жандар қайырымдылық жасау игі іс деп біледі. Аман не тоқан ұнайды қатты. Қолымның бәрі келеді, көрген заттарын бәрін жасай беремін. Төсек жабы, и маска, тағы басқа заттарды тігетін боламын. Осы заттарды тіккен маған өзіме ұнайды. Кестелі орамал жобасымен шығарылған өнімдер шаһардағы көп балалы, жалғыз бастаналар мен аз қамтылған отбасыларға тегін таратылады. Әр шаңыраққа 20 бетперде мен 2 көрпе жастық жамылғысын береді. Қаңтар айына дейін жалғасатын бағдарлама мен қаладағы 50 отбасына осындай материалдық қолдау көрсетпек ниетте. Биыл Талдықорған жоғары политехникалық колледжінің студенттері Jazz Project әлеуметтік жобаға қатысып 2 грант ұтқан болатын. Сол 2 грантымыздың бірі осы колледжіміздің қолдауымен жатақханада ашылды. Студенттер өздерінің қолдан жасаған өнімдерді жаңағы әлжуаз топтарға өз еркімен тегін береміз. Мамандардың айтуынша, бұл қайырымдылық шарасы талап бойынша 5 ай емес, одан әрі жалғасын таппақ. Айта кетейік, орта білім мекемесі Jazz Project жобасы мен кестелі орамалдан бөлек сән салонына грант ұтқан еді. Бұл Текелі қаласында іске асуда. Жалпы аталған 2 маңызды бағдарлама өңірдегі тұрғындарға өз пайдасын тигізіп, мүмкіндігі шектеулі жандарды жігерлендіріп жатыр. Меруерт Қыдырбайқызы, Мадина Берікқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Жетісу университетінің жастары мобильді қосымша арқылы азық-түлік дәрі-дәрмекті тегін жеткізеді. Тек мүмкіндігі шектеулі жандар мен ардагерлер ғана тапсырысты үйге береді. Ал тұрғындар сұранысын еріктілер көтерме бағда әлеуметтік дүкеннен сатып алады. Бұл орайда еріктілер тек жеткізу қызметін ғана атқарады. Бұл қоғамдық бірлестік әлеуметтік жұмысын 40 айында бастаған, бүгінге дейін 15 отбасыға көмек көрсеткен. Жалпы жеткізу жұмыстарын жүргізетін ұйым ондай игісті әлеуметтік идеялар мен жобалар жәрмеңкесі аясында атқарып отыр. Яғни университет еріктілері үкіметтік емес ұйымдарға арналған жобалар жәрмеңкесіне қатысып, 1 миллион теңге сертификат ұтып алған. Нәтижесінде мүмкіндігі шектеулі жандарға әлеуметтік желі арқылы тұрғындар сұранысын тегін жеткізеді. Бұл проекті біз колледж администрациясына ұсынған болатынбыз. Олар бізді қолдады. Бұл проект официальный сайты бар проекттің. Инстаграм, WhatsApp желілері арқылы жұмыс істейміз, заказдарды қабылдаймыз. Заказдар ол дәрі-дәрмектер және азық-түліктер. Жоба аясында 1 миллион қаржы ұтып алдық осы көктем кезінде, бірақ та біз оған бізге ол 4 ноутбук пен функционалды құрылғыны бізге беріп отыр. Сол арқылы біз қазір жұмысымызды жүргізіп жатырмыз. Енді қарап отырсаңыздар, қазіргі кезде бұндай қызметтер, ұйымдар өте көп жеткізу жұмыстарын жүргізетін. Біз өзіміздің тек мүгедек жандарға емес, біз көп балалы аналарға да соны қосымша осындай қызметті атқарғымыз келіп отыр.
Жаханан бірер ақпарат Қытайда жалғыз бастылар мен ажырасқандар саны 200 миллионнан асып кеткен. Арктикада 4 миллион шаршы шақырым мұз еріп кетті. Осы және өзге де жаңалықтар келесі топтамада. Оңтүстік Кореяда түрлі тауарларды ұшқышсыз ұшатын құрылғылар көмегімен жеткізу ісі жолға қойылды. Мамандардың ақпарынша, бұл үшін тіпті тауарларды жеткізу желісі де құрылады. Егі іске билік те келісімін беріп отыр. Кореядағы біраз алпауыт онлайн ритейлерлер тұтынушыларға шағын мөлшердегі тауарлар мен бұйымдарды жеткізіп беретін дрондарды сынау жұмысын бастап кетті. Бұл бастама тауарларды жеткізу ісін айтарлықтай жеңілдетпек. Яғни, бұрынғыдай жұмыс күшін талап етпейді, әрі көлік кептелісінің азаюын сағаттап күтудің қажеті жоқ. Демек, жанармай шығыны да аз болады. Арктикада 4 миллион шаршы шақырым мұз еріп кетті. Ғалымдар бұл соңғы 40 жылда болған рекордтық көрсеткіштеп дабыл қағуда. Мамандардың айтуынша, мұздықтар тұтас еріп, салдарынан солтүстік мұхит деңгейі 40 сантиметрге көтерілген. Мұз қабатының қалыңдығы күн өткен сайын жұқарып келеді. Бұл өзгерістер солтүстікте тұратын тұрғындарға ғана емес, күллі адамзатқа әсер етуі мүмкін. 2019 жылдан 2020 жылға дейін Арктикадағы орташа температура 1,6 градус жоғарылаған. Сәйкесінше солтүстік мұзды мұхитындағы судың температурасы да көтерілген. Қытайлық жастар некеге тұруға асықпайды. Елдегі жалғыз бастылар мен ажырасқандар саны 200 миллионнан асып кеткен. Жергілікті нарықта осыған бейімделіп, бойдақтарға арналған барлық жағдайды жасап отыр. Олардың ыңғайына қарай тұрмыстық техникада жасалады. Келер жылы елдегі бойдақтар саны 90 миллионға жетпек. Ірі қалаларда 30 жастан асқандар ғана некеге тұрады. Сарапшылар кеш неке, бала туу көрсеткішінің төмендеуі және егде жастағылар санының өсуі халықтың азаюына әкелетінін ескертеді. Топтаманы ғаламтор ақпараттары арқылы дайындаған Мадина Несіпбек, Жетісу телеарнасы. Өңір жаңалықтарына оралсақ, жылыту маусымы алдында облыстың төтенше жағдайлар қызметкерлері жер-жерде көмек қолы акциясын өткізіп жүр. Сондай шараның бірі Іле ауданында өтті. Саладағылар аудандағы ерікті жастармен бірлесіп, жағдайы төмен қариялар мен жарымжандар жалғыз бастаналардың үйіне барып, пештерін жөндеп, жарығын сылап, мұржаларын тазалап берді. Осы арқылы жастардың бойында үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсету қасиетін қалыптастырмақ. Жалпы ауданда 33 мың тұрғын үй бар. Сала қызметкерлері осы күнге дейін 1900 үйді аралап үлгерген. Қауіп-қатер туралы ескертеді, ақпараттық парақтарын таратады. Мақсаты қайғылы жағдайлардың алдын алу. Тұрғындарға өрт қауіпсіз ережелерін сақтау, мұржаларыңыз тазалап, жарылған жерлерді жағып, бітеп деген кеңес айтамыз, және де электр сымдарды қолданғанда абай болуды шақырамыз. Джиу-джитсудан Панфилов ауданының спортшылары әлемдік Гранд Слэм турниріне дайындалып жатыр. Халықаралық жарыс Мәскеуде қараша айының 22-сі күні жалауын желбіретпек. Жерлестеріміз үшін бұл бәсекенің маңызы зор болғандықтан атлеттер Бразилиядан арнайы маман шақыртқан. Дарлан Мораев жаркенттік атлеттермен 6 айға келісім шартқа отырған. Осыған орай джиу-джитсудың неваза систем түрі бойынша жергілікті жастарды жаттықтырып жатыр. Бразилиялық маман бапкерлікке бет бұрғанына 8 жыл болыпты. Осы уақыт ішінде көптеген халықаралық дәрежедегі спорт шеберлерін дайындаған. Ендігі мақсаты қазақстандық балуандар арасынан әлем чемпиондарын шығару. Бұл менің бапкерлік тәжірибемдегі ұзақ мерзімге жоспарланған алғашқы шетелдік келісім шартым. Қазақстанға келгеніме бір ай болды. Байқағаным, жергілікті спортшылардың бразилиялықтарға қарағанда физикалық деңгейі жоғары болып келеді екен. Сондықтан да мен олардың дене дайындығынан бұрын техникалық шеберлігін шыңдауға күш саламын. Бұл қыз жігіттердің арасынан майталман спортшылар шығарына кәміл сенемін. Жалпы Панфилов ауданында 120 адам джиу-джитсудың неваза түрімен тұрақты айналысады. Олардың арасынан 10 атлет әлем чемпионы атанып үлгерді. Солардың бірі Диас Әнуар. Ол былтыр Біріккен Араб Әмірлігінде әлем чемпионы болып, Грекиядан әлем кубогын иеленіп қайтты. Ендігі мақсаты Мәскеудегі халықаралық жарыстан жеңіспен оралу. Мен 2,5 жыл болды жаттығып жүрген. Осы 2,5 жылдың ішінде екі дүркін әлем чемпион болды. Менің мақсатым осы, Құдай бұйырса, олимпиадаға кірсе, осы сол олимпиаданың чемпионы болсам деген мақсатым бар. Джиу-джитсудың Жаркент өңіріне келгелі 4 жылдан асқанымен былтыр ғана аудандық спорт мектебіне тіркелген. Бұдан былай Панфилов ауданының басқа да елді мекенінде бөлімшелер ашу көзделіп отыр.
Мәскеудегі әлем кубогіне қатысатын жаркенттік спортшылар жүлдегер атануға барын салат дейді бапкерлер. Олар қараша айында толық бабына келмек. Жарқын Нұрланұлы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Панфилов ауданынан. Құрметті көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.